Кел, Дана, екеуміз ойын ойнайық. Қандай ойын? Шапшаң ойла деп аталады. Яғни сұрақтарға шапшаң жауап беруің керек. Жарайды. Бұл не? Жіп. Қандай? Қызыл. Қанша? Бір шумақ. Қайтты? Домалады. Жарайсың, Дана. Енді мен сұрақ қояйыншы. Бұлар кімдер? Домбырашылар. Нешеу? Екеу. Не істеп отыр? Домбыра тартып отыр. Жарайсың, Алан. Дана, осы суретке қарап, мәтін құрасақ, мәтіннің мазмұны не туралы болуы мүмкін? Бұл суретте домбыра ұстаған өнерлі адамдар бейнеленген. Демек, мәтін мазмұны күйшілер және қазақтың ұлттық өнері күй туралы болуы мүмкін. Кез келген суретке қарап, мәтіннің мазмұнын, тақырыбын оңай болжауға болады. Дұрыс. Дана, білесің бе? Екеуміз қойған кім, не, қандай, қай, қанша, нешеу, не істеді, қайтты сұрақтары сөз таптарының сұрақтары. Сөз таптары дегеніміз не? Сөздер мағынасына, сұрағына, сөйлемдегі қызметіне қарай топталады. Кім, не, зат есімнің сұрақтары. Зат есім заттың атын білдіретін сөз табы. Қандай, қай, сын есімнің сұрақтары. Сын есім заттың түрін, төсін, көлемін, сапасын, дәмін білдіретін сөз табы. Қанша, нешеу, сан есімнің сұрақтары. Сан есім заттың санын білдіретін сөз табы. Не істеді, қайтты, етістіктің сұрақтары. Етістік заттың іс-әрекетін, қимылын білдіретін сөз табы. Енді түсіндім. Демек, бір шумақ қызыл жіп домалады деген сөйлемде жіп зат есім не деген сұраққа жауап береді. Шумақ зат есім не деген сұрақ қойылады. Қызыл сын есім қандай деген сұрақ қойылады. Бір сан есім неше деген сұрақ қойылады. Домалады, етістік, қайтты деген сұрақ қойылады. Дұрыс, жарайсың, Дана.